дала мен көлдердің сиқырлы әлемі. Ондағы қайталанбас пішін, бағдар, бояуы мен құбылыстары өз алдына бір әңгіме болса, жан-жануарлар, құстар, өсімдіктер әлемі бір әңгімеге арқау боларлықтай. Қорғалжын қорығының кең байтақ кеңістігінде сулы сазды жерлердің ерекшелігіне көз жеткізесің. Таусылмас қашықтықты жүре отырып, жан-жаққа тарамдалған дала жолдарының арасында адасып кеткендей боласың. Оңтүстікке, солтүстікке, шығыс пен батысқа бағытталған әр тарамның өз сыры бардай. Біздің жолымыз көз жетпес көкжиекке дейін бүкіл дала кеңістігін шөп басқан, күн қағып, сарғыш тартқан жазық дала бойымен алға қарай тартып барады. Мидай жазық дала аяқталмайтындай болып кетеді. Бұған көк аспанның бояуы қосылып, өзгеше реңк береді. Сол баяғы бетегелер, мыңдаған жылдар бойы әлде қашан ұмытылып кеткен дала аңызын сыбырлап айтып тұрғандай. Тек жел ғана далада тіршіліктің барынан хабар бергендей. Мұнда оған ештеңе де кедергі бола алмайды. Ол ұлы Азия төсінде емін еркін сайрандаған жас баладай. Мәңгілік, елсіз жер кеңістігін түгел кезіп, алғашқы жаратылыстың бесік жырын таратып жүргендей көрінеді. Аспанда қалықтаған құсты көріп, оған бүкіл дала кеңістігінің ғажап көрінісінің ашылатынын түсінесің. Құс ұшар биіктен табиғаттың бар сұлулығын көруге болады. Бұның бәрі қорық жерінің, қызыл кітапқа енген жануарлар мен құстардың әлемі. Бұл өлкеде бұлт шымылдығына жасырынған бірегей көлдер мен сары дала миллиондаған жылдың сырын ішке бүгіп жатыр. Күн сәулесінен бұлт көлеңкесіне тасаланған көк аспанның патшайымы, сұлу құс төрелері де осында қорық жерлеріне жол сілтейді. Мұнда теңіз қорғалжын ойпатының оңтүстік батыс бөлігінде егеменді Қазақстанымыздың жауһары қорғалжын мемлекеттік табиғи қорығы орналасқан. Егер географиялық картаға көз салсақ, Қазақстанның тура орталығында орналасқан жер шарымыздың бірегей бұрышын көреміз. Бұл еліміздің ең ірі қорық аймағы болып табылады. Қорық елордамыз Астанадан солтүстік батысқа қарай 160 шақырымда орналасқан. Жалпы ауданы 543171 гектар. Теңіз қорғалжын ойпаты Қазақтың шағын шоқыларын Көкшетау биігінен бөліп тұрған далалық және жартылай шөл аймағында орналасқан. Бұл жердің ауа райы құбылмалы. Жыл бойы бір айда немесе тәуліктің өзінде ауа температурасы кілт өзгеріп тұрады. Сондай-ақ, бұл аймаққа құрғақшылық тән. Шілде айының орташа ауа температурасы +22 градус болса, қаңтарда -20 градусқа дейін төмендейді. Күз бен көктем қысқа, ал қыс ұзақ, суық болады. Қар қалың жауады. Желдің жылдамдығы едәуір күшейіп, боранды күндер жиі болып тұрады. Жылдың жарты мерзімінде аздап жауын шашын жауады. Ал ауаның ылғалдылығы өте құрғақ болып келеді. Қорғалжын мемлекеттік табиғи қорығының өткені мен бүгіні қандай екен? Көлдер мен өзендер қашанда жолаушыға балығы мен құсын, сондай қолайсыз ауа райында отынын беріп пана болған. Қорғалжын көлдері аштықта тұрғындарын, ал жұт кезінде малдарды сақтап қалған. Ғасырлар бойы бейбіт көшпенді халқымыз осы жерге сан алуан аңыздар шығарып келді. Ал қорықтың тарихы солтүстік және орталық Қазақстанның тың және тыңайған жерлерін жаппай игеру кезеңінен басталады. Ол жылдары далалық экологиялық жүйенің жекелеген бөліктерін сол күйінде сақтап қалу қажеттілігі туған. Қорықтың қайта құру жылдары ұзақ уақытқа созылды. Тек 1968 жылғы 18 сәуірдегіні Қазақ КССР министрлер кеңесінің қаулысымен осы аймақта орналасқан қорықтық шаруашылығы қорғалжын мемлекеттік қорығы болып қайта құрылды. Алайда қорықтың құрылу процесінің өзі 1976 жылға дейін созылған. Бұл кезеңде қорық аймағындағы балық кәсіпорындарының бәрі жабылып, кейбір елді мекендер мен мал шаруашылығы базалары қорық шегінен шығарылды. Ал ең бастысы, қорғауға алынған аймақтың шекарасы анықталды. Бүгінде теңіз қорғалжын көлдері бүкіл еуропалық азиаттық континенттегі қорықтардың ең үлкен акваториясы ғана емес, ол мұндағы кешенді бірегей жерлердің бірі болып табылады. Мұнда маңызы зор әлемдік екі құс жолы түйісі. Суда жүзетін құстардың
Азия бойынша ең ірі популяциялары осы қорықта мекен етеді. Бұл жерде қоныс аударатын құстардың 112 түрі бар. Ұя салатын құстардың жиынтық саны 350 мың данаға жетеді. Жылына екі рет жылғұстар тоқтайды. Олар қорегі мол, адам аяғы жете бермейтін су айдындарына келеді. Сонау 1974 жылы теңіз қорғалжын көлдері жүйесінің суда жүзетін құстардың тіршілік ету ортасы ретінде халықаралық маңызы бар сулы батпақты алқаптар туралы Рамсар конвенциясына қосылғаны кездейсоқтық емес. 2000 жылы теңіз көлі әлемнің тірі көлдер бірегей көлдерінің халықаралық желісіне енгізілген. 2008 жылы қорғалжын қорығы ЮНЕСКО-ның әлемдік табиғи мұра объектілері тізіміне қосылған. Сонымен қатар, қорғалжын қорығы халықаралық маңызы бар негізгі орнитологиялық аумақтардың тізіміне де енгізілген. Баяу толқыған бетеге, жусанның иісі, жануарлар мен құстардың әлемі шексіз далалық кеңістікке жан бітіргендей, солар арқылы табиғат перзентіне тіл қатқандай әсер береді. Мұнда сүтқоректілердің 42 түрі, құстардың 339 түрі, бауыры мен жорғалаушылардың 4 түрі, қос мекенділердің 2 түрі, балықтың 14 түрі тіркелген. Қорықтың флора дүниесінде жоғары сатыдағы өсімдіктердің 300-ден астам түрі кездеседі. Олардың 40%-ын күрделі гүлділер, дәнді дақылдар мен алабұға түрлері құрайды. Жартысы кәдімгі далалық түрге жатады. Ағаштар жоқ, бірақ есесіне бұтаның 12 түрі бар. Олардың басым көпшілігі өзен жайылмасында өседі. Атап айтқанда, қамыстық талдар, итмұрын, бүржидек, ырғай, аса тұзды топырақтарда да тіршілік етуге бейімделген өсімдіктердің ерекше тобы бар. Бұл бұзаубас, сарысазан, сораң, кермек, сораңның түрлері, сондай-ақ бұталы ақтікен. Қорғалжын қорығында ерекше қорғалатын сирек кездесетін және эндемиктік өсімдіктердің 45 түрі тіркелген. Оған қызыл кітапқа енген шірен қызғалдағы да жатады. Көз тартарлық қызғалдақ алаңқайды түгел қаптағанда сұлулығында шек жоқ. Гүлдермен бірге далада кілем жайып тастағандай жаңа түске ие болады. Бәрін көріп қалуға асығып, әрі қарай жолға шығасың. Дала үлкен ғажайыптар елі. Әжерлерге жергілікті жануарлар өз қолтаңбаларын қалдырғандай. Мұнда ақ бүкіндер де келеді. Алайда оларды жақыннан көру өте қиын. Үркек жануарлар аса сақ. Болмашы дыбыстың өзі оларды шошыта түседі. Бұл өлкенің ғажайып көріністері мен көз тартарлық сұлулықтары шексіз. Тек жазық даламен жүріп келе жатып, одан басқа ештеңе жоқ деп ойға қаласың. Біраз жүргеннен кейін алдыңнан мөлдір сулы көлдер немесе саз су басқан алқаптар шыққанда таң ғажайып көрініске куә боласың. Қорғалжын көлі қамыс пен қоға патшалығы. Олар судың 70-80% алып жатыр. Қамыс бірыңғай су айдынын бірнеше ірі шығанақтар мен көптеген сағаларға бөледі. Олардың әрқайсысы дербес атауларға ие. Әр көлдің өз ерекшелігі бар. Әрқайсының тіршілік әлемі мен сипаты да түрліше болып келеді. Қорық жеріндегі басқан әрбір қадамыңыздың өзгеше сырды ашатыны да сондықтан. Көлдердің суы мөп-мөлдір. Ең әдем орындардың бірі теңіз көлі. Табиғаттың ғажап жаратылысын сөз еткен ежелгі аңыздар да жеткілікті. Солардың бірінде былай делінген. Сарыарқа ананың екі баласы болыпты. Сабырлы да салмақты есіл, және ерке, тынымсыз сұлу Нұра. Бір күні анасы былай дейді. Балаларым, жыл құстарынан аталарың қарт теңіздің тартылып бара жатқанын естідім. Жағалауын тұз басып, бірде бір құс онда тоқтамайтын болыпты. Екеуің де өз суларыңды сонда бұрыңдар.
Бұны ести сала, Есіл мен Нұра шағын шоқылардың арасында жатқан, теңіз орналасқан батысқа бет алады. Алайда, жол бойы Есіл солтүстікке бұрылып, ал тіл алғыш Нұра, анасының тілегін орындауға асығып, әрі қарай жол тартады. Бірақ зұлым жын, оның жолын бөгеп тастайды. Тұтқынның өзінің құтылып шығуын күткен жерінде үлкен қорғалжын көлі пайда болыпты. Әйткенмен, пысық Нұра жынды алдап, оның қамауынан сытылып шығып, теңізбен қосылыпты. Құрғақшылықтан құтылған жағалауға жан бітіп, теңіз кеңістігінде тіршілік қайта жанданыпты. Мазмұны жағынан қысқа ғана қызықты аңыз болғанымен, мағынасы терең. Табиғат ана адамзатқа нағыз ғажап дүниені, сырға толы көлді сиға тартқан. Теңізді үлкен ауданы, азықтың көптігі үшін, ал ең бастысы, адам да, жыртқышта жақындай алмайтын батпақты жағалау үшін құстар көп мекендейді. Теңіз аумағының жалпы ауданы 1599 шаршы километр, жағалау сызығының ұзындығы 488 километр. ТМД көлдерінің арасында 12-ші орында тұрған осы бір үлкен ащы тұзды су айдыны кең жазықта орналасқан. Көл бетінде аспан бояуларда көктегі құстардың бейнесін көрсете мың құбылады. Жер бетінде дауыстары адам жүрегін тебіренте әсер ететін құстардың небір түрлері кездеседі. Ақбас тырна тек ашық кеңістікте мекен етеді. Жабайы табиғатта құстардың тіршілігіне кедергі келтірмей, сырттай бақылаудың өзі үлкен бақыт. Бүгінде бұл құстардың жойылып кету қаупі сирегендей. Ақбас тырналарды Ақмола облысының жазық далалық аудандарында ұя салатын қарапайым құс түріне жатқызуға болғанымен, алайда олардың саны әлі жеткіліксіз. Табиғатта кездескенде бәрінен бұрын ақбас тырнаның бас жағы көзге түседі. Көзінен бастап желкесіне қарай орналасқан ақ ұзын жіп тәрізді қауырсындары оған ерекше сән береді. Жалпы қорғалжын қорығы аумағында Қазақстанның қызыл кітабына енгізілген құстардың 37 түрі және халықаралық қызыл кітапқа енген 20 түрі кездеседі. Қатты шөліккен жолаушының алақаны кезерген еріндерін жібіту үшін тамшы суды қалай сақтаса, сары далада теңіз көлін інжу маржандай сақтап отыр. Әр жаз келген сайын, көл жағалауларына жан бітіп, құстар сайрап, жер көгере бастайды. Желсіз күндері құстардың әсем дауыстары жүректі тебірентеді. Бұл ғажапқа індерінен басын шығарып, саршұнақтар да үн қосады. Ашық кеңістік жазықта көптеген саршұнақтар қауырсынды жыртқыштардың азығы болып кете береді. Жиек бойынша барлық жерден шылаңның сұрғылт жапырақтарының желісін кездестіруге болады. Бұл жердің көлі балық пен басқа да көлде мекен етушілерге бай, сондықтан құстар да көп кездеседі. Жағалауда балықшы бекетінде ақ және сұрғұтандарды міндетті түрде көзің шалады. Қамыстың арасынан олардың ұялық колонияларын байқайсың. Қалың қамыстың ортасынан шырылдауық айғабақтың дауысы да еміс-еміс естіліп қалады. Осы тұста үнсіз ғана андатыр көл бетін кесіп өтеді. Ол көзден ғайып болғаннан кейін бәрі де қайта қалпына келеді. Жазғы түлеуге мұнда солтүстік және орталық Қазақстаннан, батыс және шығыс Сібірден құстар ұшып келеді. Көл бойындағы ну қамыспен келе жатып, жасыл жәндіктердің шоғырын көресін, жақын келіп, мұқият қарағанда ғана шөптерді басып қалғанын байқайсың. Ал су бетінде
өз ептіліктерін мақтана көрсетіп жүрген инеліктер ұшып жүр. Жерде құмырсқа, шегіртке, өрмекшілер. Ауада көбелектер мен аралар. Жәндіктерсіз өсімдіктердің өсуі де мүмкін емес. Жәндікпен қаншама аңдар, құстар және бауыры мен жорғалаушылар қоректенеді. Күн батарда далаға ерекше жан бітеді. Осы сәтте түн қараңғылығы мен осы бір шағын планетаның өткеніне қайта оралғандай боласың. Жазда құстар ерекше күйге түседі. Балапандары жұмыртқадан шығып, аталық аналықтары оларға қамқорлық жасап, байыз таппайды. Қоқиқаздың ұялық колонияларында 10 мыңға жуық жұп болады. Олардың ұялары қыстайтын жерлері сияқты шашыран орналасқан. Бір-бірінен мыңдаған шақырым жерлерде болуы мүмкін. Қоқиқаз жарғақты табандарымен қатты жерде де, балшықты жерде де бірдей жүре алады. Тұмсығы мен су астынан азығын, майда шаян, моллюск және жәндік личинкаларын үлкен ептілікпен ұстай алады. Айтпақшы, қоқиқаздар 30 жасқа жуық тіршілік етеді. Егер қоқиқаз колониясына көк аспаннан көз салсаңыз, көлдің бетіне қызғылт түсті гүлдің тостағандары шашылған деп ойлайсыз. Бұлғыс туралы аңыздар көп кездеседі. Солардың бірі, ашаршылық кезінде құрғақшылықтан адамдарды аман алып қалған қоқиқаз туралы. Өзін құрбан етіп, құс адамдардың өмірін сақтап қалған екен. Астықсыз қалған жылдары қоқиқаз бақытсы жандарға азық болыпты. Қан оның қауырсыны мен ағып, қызғылт түске бояпты. Ал мұны құс аман алып қалған адамдардың ұрпағы мәңгі ұмытпасын деп, қоқиқаздың қанаты мәңгілік қызғылт түсті болып қалған дейді. Жерге жақын ұшатын құстардың көзден жылдам ғайып болатыны соншалық, алыстан естілетін қаңқылы болмаса, елес екен деп қаласыз. Әлемде кездесетін қоқиқаздың 6 түрінің теңізде қызғылт түсті немесе қарапайым түрі мекендейді. Жаз ортасында күн қатты сығанда, кейін қайта жаңарып, жер астынан құлпырып шығу үшін шөптер сарғая бастайды. Күндер жылжып, бір өсімдіктің орнын екіншісі басады. Қоңыздар белгісі жаққа, бұтадан бұтаға, шөптен шөпке ұмтылады. Жаз өтіп, күз келеді. Күзбен бірге көңілің жабырқай түсетін сияқты. Жылғыстары жылы жаққа ұшып кетеді. Ұя салған жерлерін құстар қыстың алғашқы белгілері біліне бастағаннан тастай. Яғни, күн қысқарып, ауа температурасы төмендей бастаған кезден, көп жағдай табиғатқа да байланысты. Құстардың ұшып кетуі үшін ауа райы барынша жұмсақ та бір қалыпты болуы тиіс. Әрине, құстардың бір бөлігі ұзақ ұшуға шыдай алмай, өліп жатады. Ал басым көпшілігі тірі қалып, жылы жаққа ұшуының арқасында өз популяциясын сақтап қалады. Тек жақсы қауырсынданған, жақсы күйде болуы тиіс. Міне, өздерімен бірге шақырғандай көкте тырна мұңлы дауысқа салады. Аспанда айыр құйрық, ашық дауысты қарлығашта көрінбейді. Тәулік бойы, күн түн демей, қаз, аққу, үйректер топ-тобымен оңтүстікке қарай бет алады. Соңғы жылғыстары алғашқы қар жауып, көл бетін мұз басқанда ғана жылы жаққа ұшады. Сондықтан көлде әлі де азан-қазан шу болып жатқанда, далада өлі тыныштық орнайды. Міне, күз де бітіп, алғашқы қарда түсті. Қыс түсіп, жер қалын көрпек орынады. Қайда көз салсаң да, қар басқан мүлгіген тыныштық. Алайда, бұның бәрі алдамшы құбылыс. Мұқият қарасаң, барлық жерде тіршілік қайнап жатыр. Біресе құрай түбінен қоян атып шықса, біресе қызғылт сары тонымен түлкі бұлаңдайды. Енді бірде жыртқыш құс жемтігін немесе ақ қояндай жазғы терісін ауыстырған ақ тышқанды іздеп қалықтап ұшады.